Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Білім күні құтты болсын. Саналы ұрпағымыз мол болғай. Дәл бүгін мектеп табалдырған алғаш аттаған ұл-қыздары барларға құтты болсын айтамын. Ал енді тікелей шаруамызға көшейік. Осы айдың, яғни 42-тің 23-ші жылдызында Қытайдың Ханчжоу қаласында кезекті Азия ойындары байрағын желбіретеді. Бұл байрақтысын сары құрлықтың елдері үшін олимпиадалық ойындармен пара-пар жарыс. Әр ел мұнда кіл мықтыларын салады. Қазақстанда бұл ретте шет қалмас анық. Әдеттегідей біз боксшыларымызға көңіл аударатындығымыз анық. Осы арайда Қытай жерінде өнер көрсетін құрама мүшелері де анықталды. Әлем чемпионатына қарағанда мұнда салмақ дәрежесі жетеу ғана. Өйткені олимпиадалық ойындарда 7 салмақта чемпиондар анықталады. Жалпы қазіргі сәтте халықаралық олимпиада комитеті аясында өтетін турнирлер мен ИБА ұйымдастыратын жарыстар тіптен бөлек не болып кетті. Бұл Азия ойындарына да ИБА-ның еш қатысы жоқ. Бокс турнирі халықаралық олимпиада комитетінің басқаруымен өтеді. Өйткені тура осы жерде олимпиаданың алғашқы лицензиялары таратылмақ. Құрама бас бапкері Мырзағали Айтжанов осыдан бірнеше күн бұрын мүшелерді жариялады. Тізімді көргенде біз таңданбадық. Сәкен Бибосынов 51-де, Махмұт Сабырхан 57-те, Ертұрған Зиннуленов 63 келіде, Асланбек Шымбергенов 72-де, Нұрбек Оралбай 80 келі, Сағындық Тоғанбай 92 және Қамшыбек Қоңқабаев аса ауыр салмақта ел намысын қорғайды. Бір қуанғанымыз 63 келіде Ертұрған Зиннуленовке мүмкіндік беруі. Соңғы қанша жыл екенін білмеймін, бірақ бірінші рет құрамада ағайынды Төлтаевтар болмайды. Саматәлі допингпен ұсталғанын білеміз, ал Санатәлі бұл жолы орынды босатыпты. Зиннуленов туралы әлем чемпионаты қарсаңында да жанкүйерлер шулаған болатын. Әділетсіз жолмен ол құрамаға ілікпеді деп. Бұл жолы ол құрамада. Енді Ертұрғанға өз шеберлігін көрсетер сәт туды. Елорда кубогының жеңімпазы жолдама алу үшін кемінде финалға жетуі керек. 57 келді, Махмұт Сабырхан ойындарға барады. Сабырханға сөз жоқ енді. Ол 54 келді әлем чемпионатында, сосын бұл салмақ олимпиадалық болмағандықтан жоғары көтеріліп, құрамадағы жолдасы Серік Теміржановпен бәске түскен болатын. Нәтижесінде Махмұт Теміржановты сенімді жеңді де 57-де өзін номері бірінші екенін көрсетті. Бұл үлкен ерлік. Жалпы бұл бала біздің олимпиадалық үмітіміз. Ал Серікше, бокс маңындағы мамандардың айтуынша ол 57 келіде қалмайды. Ол 63 келіге жетеді. Талай жылдардан бері ол өзіне ыңғайсыз салмақта бокстасып келіпті. Негізі сол 63-67 салмақтарда өзін еркін сезінеді екен. Демек, Теміржанов қазір Зиннуленовті күтеді. Егер ол Азияда лицензиясын ала алмаса, басқа турнирлерге барады. Енді 51 келі. Әлем чемпионатынан соң ең көп талқыланған салмақ. Мұнда екі үміткер бар. Бірі Мырзағалидің төл шәкірті Сәкен Бибосынов пен 48 келіде әлем чемпионатынған Санжар Ташкенбай. Неге екенін білмеймін, Ташкенбай басынан ақ Азия ойындарын өзіне қарастырмаған секілді. Өйткені әлем чемпионатынан соң ол бірден демалысқа кетті. Елорда кубогіне қатыспады. Оның орнына үйленді. Менің жеке пікірімде ол асығып қойған секілді. Уылжыған жап жас бала ғой. Шаңырақ көтеруге неге асықты екен? Оның орнына қазір салмақ көтеріп Бибосынпен бақталас жасап көруі керек пе еді. Енді ол шетте қалып отыр. Дегенмен Сәкенге Ханчжоуда біреу лицензияны оп-оңай қолына ұстата салады дегенге сену қиын. Қарсыластары сұмдық. Өзбек Хасанбай Досматов бар. Одан бөлек филиппиндік пен жапониялық. Үндістандықты да ұмытпаймыз. Оңай болмайды. Өз үшін сәтсіз аяқталған әлем чемпионатынан соң Сәкеннің психологиялық жағдайы қандай деген сұрақ алаңдатады. Оны ұмытты ма? Жетістікке жете алады ма? Мұның бәрін тек турнир көрсетіп береді. Ханчжоудан Сәкен лицензия ала алмаса, Санжар басқа лицензиялық турнирлерге барады ма деген сұрақ та бар. Бірақ бұл өз алдына бөлек сарапталатын тақырып. Ал жалпы басқа салмақтарда таңғалатын нәрсе жоқ. Төрт әлем чемпионымыздың үшеуі қатарда. Шымбергенов пен Нұрбек Оралбайларға да жолдама жолы оңай болмайды. Бірақ талпыну керек. Ешкім босқа бермейді ғой. Бізде дегенмен үміт басым. Сол Ташкентте өткен әлем чемпионатындағы сұрапыл жетістіктер ешкімнің есінен кете қойған жоқ. Сол бап, сол бақ тағы да боксшыларымызбен бірге болса екен. Ондай болатын жағдайда алаңдауға да себеп табылмайды. Дегенмен бұл басқа уақыт, басқа кезең. Құраманың сол жетістігі жүйелі ме әлде жалқы ма деген сұрақтың да жауабын осы жерден аламыз. Алла абыройдан айырмасын дейік. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары. Мол нам болсын.